Ақтөбе облысының тұрғындары ауыл жолдарын сынғалып дабыл қағуда. Боранды күндері жолды қалыңғар алып қалса, көктем мен күзде батпақтан көз ашпаймыз дейді ауылдықтар. Негізі бір ғана Хромтау ауданындағы тас жолдарды жаппай жөндеуге 24 миллиард теңге қажет екен. Алайда жергілікті билік бұндай қомақты қаржыны қазынадан сұрауға қауқарсыз. Әріптесім Достық Талғатұлы толықтырып айтып береді. Табантал ауылының тұрғындарына негізгі тас жолға шығу үшін 32 шақырым ойдым-ойдым шырық тесік жерлермен жүруге тура келеді. Салдарынан темір тұлпарымыз болдырып, қайта-қайта сынады дейді көлік иелері. Ходовканы қоймайды машина, как водитель ретінде айтам. Бүкіл ходовка, новый машиналардың бәрі алған, тоже құртылып жатыр ходовкалар, жүргізбейді вообще. Жолдың кей жерлері тіпті жамауға келмейді, қайта жобалап жаңадан салмаса болмайды. Себебі жылдың 4 мезгілінде де 32 шақырымды бағындыру тұрғындар үшін оңай емес. Тұрғындардың ұсыныстары бойынша 2014 жылы жобалық сметалық құжаттама әзірленді. Оның құны 1 миллиард 300 миллиондай шығып тұр қазір. Қаражат жол ашылса, келесі жылы күрделі жөндеу жұмыстарын басталуға болады. 150 түтіні бар Табантал тұрғындарының көбі бала-шағасының қамышын қалада жұмыс істейді. Айтуларынша, тапқан азынаулақ табыстарын көлік жөндеуге жұмсайды. Облыс орталығынан 60 шақырым жерде орналасқан Ақкемер тұрғындарының да осындай базынасы бар. Жол нашар, жолды жөндеп, оңдап берсе жақсы болар еді бізге. Биыл жергілікті билік ауыл жолдарын жөндеуге 500 миллиард теңге жұмсаған. 82 учаскені күрделі жөндеуден өткізу үшін сметалық құжат әзірленді. Оған 24 миллиард теңге қажет. Бұдан бөлек Ақтөбе-Астрахан магистралінде жаңартуды қажет етіп тұр. Жалпы 2020 жылға дейін нұрлы жол бағдарламасы аясында өңірдің 319 шақырым жолын қалыпқа келтіру діттеліп отыр. Достық Талғатұлы, Ләйлә Әуесова, Александр Степаненко, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе облысы.